Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен бірге брокколи және түрлі түсті орам жапырақтан жасалған ерекше тағам әзірлейміз. Ең алдымен түрлі түсті орам жапырақтарымызды жақсылап жуып алғаннан кейін осылай бөлшектейміз. Түрлі түсті орам жапырақтарымызды кастрюляға салып, үстінен су құямыз да отқа қоямыз. Жартылай дайын болғанға дейін пісіріп аламыз. Жуып тазартылған брокколиларды да дәл солай кесіп бөлшектейміз. Кастрюляға салып, үстін сумен толтырып, отқа қоямыз. Оны да жартылай дайын болғанға дейін аздап пісіріп аламыз. 3-4 тіс сарымсағымызды алып үстінен бастырамыз да, екіге ортасынан қақ бөлеміз. Одан әрі кішкентай табаға 2-3 ас қасық сұйық майда қуырып аламыз. Енді орташа көлемдегі 2 пиязымызды аламыз да ұсақтап тураймыз. Әлгінде сарымсақтарды қуырып алған майымызға пияздарды да қуырып аламыз. Енді бір үлкен картопымызды аламыз да жақсылап теркадан өткіземіз. Ең алдымен жақсылап майлап аламыз ыдысымызды. Одан әрі ең астына теркадан өткізілген картоптарымызды саламыз. Аздап тұзын, бұрышын қосамыз. Қуырып алған пияздарымызды картоптың үстіне саламыз. Одан әрі піскен түрлі түсті орам жапырақтарымызды турап саламыз үстінен. Артынан брокколиді дәл солай турап саламыз. Одан әрі бір болгар бұрышын аламыз да 4 бұрыштылеп турап үстіне саламыз.
Енді тағамды біріктіретін соус жасаймыз. Ол үшін ең алдымен 3 жұмыртқамызды жарып мискаға саламыз да араластырып аламыз. Тұзын қосамыз. Одан соң 2 ас қасықпен сұйық майын қосамыз. Одан соң 2 ас қасықпен ұн қосамыз. Ең соңында 200 мл сүт қосып жақсылап араластырамыз. Енді соусымыздың ішіне салынатын сырды чоркалап аламыз. Тағамыздың соңғы штрихтары тұз және бұрышын қосамыз да дайындаған соусымызды үстіне төгеміз. Соустан бөлек тағы кішкене сырды чоркалап алдым да үстіне септім. Енді бағанағы сарымсағымызды араларына осылай саламыз. Енді ерекше тағамымызды 180 градуста алдын ала ысытылған духовкада шамамен 45-50 минуттай пісіріп аламыз. Достар, менің каналыма тіркеліп, видеоларыма лайк басып, және қоңырауша белгісін басуларыңызды сұраймын. Мінекей тағамыз дайын болды, сіздерге ас болсын. Көріскенше.